қателігі меніңше мәдениетімізден айырылып қалдық. Еліктеушілік бар. Халқымыз қараңғы болды, надан көбінесе. Біздерді өтірік білгіштер басқа жаққа алып кетті. Солардың артынан біз қарап отырып қарасаң, бір қараңғы жерге барып сөзді тоқтап қалды. Ермек Тұрсынов, кинорежиссер, сценарист, Қазақстан кинематографистер одағының төрағасы. Келін, Шал, Кемпір, Кенше, Мамырдың жеті күні, Жат, Шырақшы фильмдерін түсірген, Мәмлюк, Мелочи жизни, Жили-были секілді бірнеше кітаптың авторы. Адамзат қателігі. Адамзаттың тарихы ол бір таусылмайтын, жалғаса беретін соғыстың тарихы, бұлай қарасаң. Осындай бір дерек бар, бір оқып қалғаным бар. Осы екінші дүниежүзілік соғыс біткеннен кейін бүкіл әлемде адамзат 26 күн ғана бейбіт өмір сүрген екен. Қаланың бәрі соғыс. Үлкен мемлекеттер тыныш отырса да, әйтеуір бір жерде бір-бірімен біреулер қырылысып отырады ғой. Мені бұл үлкен қателік деп есептеймін. Ал екінші жағынан қарасаң, кез келген соғыс мәдениетті жылжытады. Онымен қалай түсінемін, мәселен, кезінде Шыңғысхандар Қытайды жеңіп сүрінген Европаға бет бұрғанда, өздерінің мәдениетін Европаға апарып, Европаның мәдениетін өздерінен сіңіртіп алған. Осындай қызықтар да бар. Сондықтан бұның бәрі бір-бірімен байланысып жатады. Соғыс тек қана қырғын емес. Соғыс негізі қате ғой, үлкен қате. Қаншама адам қырылып жатады. Сонда да кейбір ұтымды жерлері де бар. Қалай қарасаң. Ол қателігі. Мен 3 жылдай араб елдерін аралаған адам. Мәмлүктеріміздің іздерімен барған. Бейбарыстың тарихын зерттегенмін. Сонда кезінде бір осында бір Қазақстанда болған деректердің бәрін оқығаннан кейін оның бәрі бітіп қалды. Сонан кейін көбінесе арабтардың қолжазбаларына не берген сілтемелер. Каирге барып, ол кезде елшілікте Бағдат Әмриев деген өте бір жақсы кейін дос болып кеттік, жақсы еш болып істеген адам болатын, ол мен жақсы қабылдап, сол жердегі араб танушылармен, мәмлүк танушылармен, бейбарыс танушылар, зерттеушілермен жаңағы таныстырып, сонда мен зерттегенде бір қызық оқиға өзім көзім жетті. Зерттеп жүріп, іздерімен жүре-жүре Иорданияның бер жағында, Иордания мен Палестинаның арасында кішкентай бір Айн-Джалут деген бір ауыл бар. Сол ауылдың маңында 12-13 ғасырдың арасында үлкен бір соғыс болған. Көп қан төгілді. Сонда монғолдардың қолын бастаған Құбылай болады. Құбылай келіп, мәмлүктермен бер жағынан бейбарыс шығады, солар бір-бірімен қырылысады. Сол соғыста монғолдардың әскерінде 90% көбінесе түріктес елдердің өкілдері болады, көбінесе қыпшақтар. Ал мына жақ бейбарыстың қоластында көбінесе 95% ол түріктер, кезіндегі жақ қыпшақтан, қыпшақиядан шыққан кішкенде балалар, солар әскер болып бір-бірімен қырылысқан. Былай қарасаң, бұлардың бәрі қандастар. Сол қандастар, ағайындар бір-бірімен қырылысып, сол Иерусалимді біреулер қорғамақшы, мына жақтан монғолдар соны Иерусалимді алмақшы болып бір-бірімен қан төгіседі. Осы деректер қазақтың тарихында болған жоқ, мен тапқан жоқпын. Сонда мен кәдімгідей таңғалып, сол жерде тұрып, жазық жер, ар жағында Израиль, бер жағында Иордания, мына жағында Сирия жатыр, сол жерде айдалада ит үлген жерде қазақ бір-бірімен қырылысып, үлкен қан төгіс болған. Осы жөнді мен кино түсірейін деп едім. Бұл да бір үлкен бір тарихи қателік емес пе?
Ал енді бүгінгі күнге көзі жүгірсек, сол қан төгіс, сол соғыс басқа форманы алып жалғасып атыр. Біз қазақ ылғи сырттан жауыз дейді ғой. Оның үлдеудің қажет жоқ, менің байқағаным. Қазақ өз-өзіне жау болып отыр. Әсіресе, менің Израильде жүргенде, Америкада тұрғанда, оларда қалай, от кішкентай бала мектептің өзінде өзінің бір талантымен көзге түсіп, өзінің артықшылығын біреуге көрсетіп атса, оған бәрі көмектеседі. Мұғалімдері болсын, үйдегі ата-анасы болсын, оның бір талантын бірден байқап, соны өсіре бастайды. Біздерде менің байқағаным, біреу суырылып шыға келсе, қалғандары жаңағы оған жабысып артқа тоқтатуға жаңағы күш салады. Ілияс Есенберлиннің оқиғасын сіздер білесіздер жақсы. Сол дәстүр бүгінгі күнге дейін жалғасып жатыр. Өзімнің басымнан өткен нәрсе, мен неге айтып отырмын? Кезінде Келін деген киноны түсіргенде үлкен бір дау болған. Ол кезде мен 12 жыл уже Америкадан тұрып келгеннен кейін, қайтып келгеннен кейін бірден кино түсірдім де, аяқ астынан үлкен бір дау шығып, шетелге барғанда осы киноны барлық елдер, Италия болсын, Жапондар болсын, Қытай болсын, Америка болсын, жақсы қабылдады. Өзіме елге оралғанда мына жақта бұл киноны дұрыс қабылдаған жоқ. Тіпті депутаттар бәрі бас қосып, хат жазғандары бар, прокуратураға жазып, КГБ-ге жазып, соған тергеу басталды. Сол күндері бұл кино Оскарға барып, тоғыздыққа ілінген, ақтық сынға барып финалда. Енді алайын деп тұрғанда Оскар комиссия келіп хат түсіп біздерден. Депутаттар жазған екен, осындай Қазақстан бұл конкурстан бас тартады, біз келіспейміз, біз киноны. Егер бірдеңе болса, біз жаңа мойындамаймыз деп алып қалған. Сонда бір оқиға болған. Ал егер былай қарасаң, қазір біз Димашты деп атырмыз. Димашты қазаққа мойындатқан қара Қытай. Қытай болмаса, Димашты біз бәріміз баяғыда уже жеп қоятын едік. Сол ауыры бүгінде жаңағы жалғасы батыр. 12-ші ғасырдан бастап, 25-ші ғасырға дейін соғыс болмаса да арамызда сондай бір жаман дәстүрлер жалғасы батады. Мен байқағаным, мен жаңағы жоғарыда айтып кеттім ғой, 12 жыл сыртта жүрдім деп. 12 жыл сыртта жүргенде қайтып келген, мен қайтып 3 жыл Америкада тұрдым, 3 жыл Европада, 4 жыл Мәскеуде, араб елдерді араладым. Сол байқағаным, сол елдерде әртүрлі мәдениет, әртүрлі дәстүрлі қарап отырасың өште жүргенден кейін. Сен ой қайтып келгенде қарасам, қазақ өзгермеген, қазақ сол бұрынғы қалпы. Талқылап жүрген жаңағы тақырыптары сол баяғы қазақтың қотырын қайта-қайта қасып, әліппен ауыстырайық, қазақтың тілінен жаңағы сүйтейік, мына қирап жатыр, мынау сырттағы мына орыстар пәле болды, Қытайлар мына қаптап кетті. Мен кетерде 12 жыл бұрын сол тарқыптыр болатын талқыланған. Қайтып келсем, сол баяғы жерде отырмыз. Бірақ сыртта жүрген мына киіміміз өзгерді. Мініп жүрген машинелеріміз өзгерді. Бірақ мына гаджеттеріміз, пайдаланып жүрген сотовый телефондарымыздың бәрі өзгерді. Компьютерлік программа бәрі өзгеріп жатыр да, ал біз өзгеріп жатқан жоқпыз. Біз дайын дәрселерден пайдаланамыз. Басқалар ойлап шығарған. Басқалар жаңа машинелердің бәрі жаңарып атады, бәрі ауысып атады да, тек қана біз басқалар әлемге де сын көзбен қараймыз да, аналардікі онша емес, мынадікі онша емес, бірақ өзіміздің жетістіктеріміз жоқ. Жетістіктеріміз сол баяғы. Тарих болмаса ғой, бізді құтқаратын тарих. Қазіргі заманда мақтанатымыздан ештеме жоқ қой, сондықтан біз тарихымызда, ой, біз кезінде жоңғарларды қырып едік, аналарды сүйтіп едік, қытайларды сүйтіп едік деп, баяғы сол. Ал өзіміздің бүгінгі күні жетістіктеріміз жоқ, тарихымыз болмаса. Тек қана технология емес, бүкіл жаңа
дүние танымдан көзқарасымыз баяғы сол бұрынғы 19-шы ғасырдың қасында шамасында жүр. Білмеймін. Сол мен үшін бұл үлкен бір құпия. Біз бір бөлек бір планетті өмір сүріп жатқандай болып көрінеді, былай қарасаң. Алматыда болсын, Астанаға жиі баратын болдым. Үлкен-үлкен кабинеттерде жүремін, үлкен кісілермен араласамын. Солардың да жақылап жатқандары, сол баяғы вообще уже уатылып біткен жаңа тақырыптар ғой. Мен соған таң қаламын. Егер жаңа бір нәрсені айтып алсам, қарап қалады. Сүніге неше түрлі мақалаларды оқисың өзің туралы, іштен шыққан жау дейін ба, бәле, қазаққа тіл тигізесің дейін ба, әйтеуір досшылатып айтады дейді. Кезінде сондықтан біз жаңа талқылап жатқан, ойлап жүрген тақырыптарымыздың жаңа салмағы өте кішкентай. Біз былай қарасаң, мына әлемдегі біз қорқықпыз. Қазақстан ары келсе қанша бәрін бір жерге жинасақ қазақтардың бәрі 12 миллион. 12 миллион дегеніміз ол не? Ол Мәскеудің жартысы. Шанхайдың бір көшесіне сиып кетеміз бәрін жаңа әлі орын қалады. Бұлай біз қорқықпыз ғой, бұлай қарасаң. Әкем марқұм айтушы еді, қорқытсамен төбелесіп енегімнен ұрады деп. Сол мен өзім таңғаламын, біз неге осындаймыз, біз неге өспейміз, біз неге осы артта келе жатамыз, сонда артта келе жатып басқалар сынаймыз ғой. Қызық. Біздің қателік. Бұл жерде халықтан кінә іздеудің қажеті жоқ, ол элита. Элитамыздан айырылып қалдық. Қазір элита кім? Қайрат Нұртас, Төре Әлилер, ана бір әйел атын айтпай ақ қояйын. Әйтпесе жанжал болады, атын бір боққа бір тисең бір бықсиды. Солар енді, солар халық солар тыңдайтын болды ғой көбінесе. Оларға қой дейтін адам жоқ. Қазір ондай заң жоқ. Сен оған өлең айтпа, сен мына кітапты жазба. Немесе сен мына киноны түсірме деп жаңа бұйрық беріп оны тоқтата алмайсың ғой. Соны мен айтып отырған, біз бүгін мына бостандықты дұрыс түсінген жоқпыз. Бостандық деген үлкен жауапкершілік. Өз өзіңнен сұрауың керек. Мен айтарым бар ма, мен осыған дейін өстім бе? Қазір микрофонның алдында өшірет жоқ қой. Интернет деген не? Ол өшіретсіз тұрған микрофон, бәрі келіп жаңа жабылып айта береді. Ал кезінде саған біреу сөз беріп жатса, сөз беруге ондай дәрежеге жетіп алу керек қалды мен, сен сөз тыңдайтындай. Ал қазір бәрі бірден айтып отырды, тыңдап отқан ешкім жоқ. Әркім бірдеңені айтқысы келеді, бәрі білгіштер. Бір мақала жаздың ба, соның комментарийді оқышы, басқа айналып кетеді, бәрі білгіш. Сонымен кез келген тақырып бәрі біледі. Саясат болсын, футбол болсын, жаңа Головкин біреудің мұрнын бұзып, біреу жеңіп тастады. Бір сонымен жаңа Астанада не Тоқаев жаңа біреуді ауыстырып жатса, бәріміз жабылып талқылап атамыз қой, кеңес береміз. Егер ақылды болса, сонша әңгіме болмайтын еді ғой. Ақылды адам үндемей отырады. Кез келген қой Шопанды құдай деп ойлайды да, оның қасында жүрген ешкіні оның жаңа генералы деп ойлайды. Сол былай қорытындысын келтіріп айтсаң. Біз адасып кеттік. Кешегі мен шал деген киноны түсіргенде мен сол ойды айтып жеткізгім келіп еді. Адам түсінбеді, менің көрермен түсінбей болды сол кино. Бүгіннің өзінде де бәрі тек қана сыртта қалған сюжетті байқайды да, ар жағында қандай ой жатқанын ешкім түсінген жоқ. А менің айтайын дегенім, ол тек қана жаңа қасқырларды жаңа сойып, атып, жаңа қылқындырып өлтіріп жатып, жеңіп шыққан шал емес. Ол шал жеңіліп қалды, былай қарасаң. Неге дейсіз ба? Ол шал баяғы сол ауылдың ақсақалы өз жерінде өз адасып жүр ғой. Өз жеріне қалай адасады? Далаға шығып қойын бағып деп жүргенде жаңа тұманға түсіп адасып қалады. Адасып түсінген адамды іздейді өзі. Адамдарға жаңа қалай шығам деп сол жолды дейді, таба алмай жатады ит боп. Сонан кейін Құдайға жалбарынады. Біз өз Құдайымызды
сатып, басқа құдайдың жаңағы тілімен намаз оқып жүрміз ғой. Ал оның ең басты мақсаты, ал жарайды, мен жеңілдім, өз жерімде адасып қалдым, бәрі ұмытым осы немере. Немереге не қалдырам? Сол қазіргі біздің жаңағы жағдайымыз. Егер біздің шалдарымыз өз жерінде адап жүрсек, біздерден не сұраңыз? Мен бірде айтқаным бар, бізде шалдар көпті, ақсақалдар аз деп. Ақсақал дегеніміз ол көп жасаған адам емес қой, жалғыз ғана. Оның ар жағында қанша үлкен бір ұғым бар. Солардан айтып қалдық. Кезінде мен ауылда тұрғанда тіпті бастықтар келеді, мектептің директоры бір үлкен жиындарда болды, тойлар болсын. Тіпті ана совхоздың ауылдың председателі келеді, үлкен қызметте ауданнан келетінде, бірақ ауылдың шалдары келіп бастайды, егер бірдеңе болып жатса, арша түсетінде, ақсақалдың сөзін айтады, ақсақалдың сөзін тыңдайды. Бізде қазір ондай ақсақалдар жоқ, былай қараса, ешкім қалған жоқ. Солардың ал бос орын бос болып қала бермейді. Ол бос орында басқалар келіп отырып алады. Былтыр біз киногерлер одағы қорытынды жасағанда Қазақстанда 76 толық метражды кино түсірілген екен. Биыл 44. Саны көбейгенде мен 90-шы жылы Мәскеуде оқуымды бітіріп келгенде Қазақстанда бірақ қана толық метражды кино түсірілген екен. Ал бүгін қарасаң енді саны көбейді, бірақ сапасы қандай? Қарап жатсаң, аттарына көз жүгіртейікші, мәселен, мынандай кинолар түсіріліпті. Не Египте, не Мазги деген кино шыққан. Гламур для дур деген кино шықты. Қазір сіздерге бара жатқан қарасам, мен жерде афишеленіп тұр. Не дейді? Аташка на хайпе деген кино шықты. Соны түсіретіндер кеше КВН-де сөйленгенде қазір той бизнеске айналған біздің шоу бизнестің өкілдері. Кезінде бір ақылды адам айтушы еді, қисық аяққа қызыл кебіс не керек деп. Мен мәселен ке өлең айту жақсы көремін, бірақ дауысым жаман. Сөйленген мен көпшіліктің алдына шығып өлең айтпаймын ғой, сценаға шығып. Балалар ештеңеден қорықпайды, кино түсіре береді. Алай қарасаң, бұны ауыз толтырып кино деп те айта алмайсың. Бұл кино емес, бұл басқа бір нәрсе. Бұған басқа бір ат табу керек. Бұл мазақ. Балалардың таратып жүргендері ол у. Бірақ олар өз-өздеріне баға бере алмайды ғой. Оларға бір айту керек, сен қойыңдар, болмайды деп. Бұлардың таратып жатқандары кәдімгідей күлкі, ал комедия, көбінесе комедия дейді, 90% комедия. Бірақ бұл күлкі емес. Бұл жай ғана ыржың-ыржың жаңағы мағынасыз арзан бір күлкі деп айтуға болады. Күлкі де әртүрлі болады. Қазақтың юморы, қазақ юморға өте жақын халық болатын. Қазақтың күлкісі әсіресе қазақтың қалжыны бір-бірімен әсіре құрдастардың арасында болып жатқан қалжың, ол өте терең ойлар. Күлкіні ол жай ғана ыржың емес, күлкінің ар жағында көптеген астары жатады. Егер жаңа бірден айтқың келсе, терең бір ой болып жатса, амына тек қана сыртта қалған ыржыңбайский нәрселер, оған күлу емес, қайтып жылау керек қой, былай қарап отырсаң. Кезінде киноға барғанда бір жарым сағатқа миымызды қосуға баратынбыз. Қазір бір жарым сағатқа миыңды өшіріп тастайды. Ол не деген нәрсе, енді бұны кино деп те айта алмайсың. Ал бәрі кино түсіргіш болып алды. Сөйленген ана кітап сататын магазиндерге барсам, осы жаңа кино түсіріп жүргендердің жартысы кітап жазатын болды. Ал кітаптардың бәрі әдебиет емес қой, былай қарасаң. Бәрі араласып кетті. Бостандықты көпшілік дұрыс түсінбей қалды. Бостандықтың ар жағында жауапкершілік жатады ғой. Егер өзіңмен жауапкершілікпен қарамасаң, онда сен не істеп жатқаныңды өзің де білмей қаласың. Оларда көбінесе еліктеушілік бар. Білімдері жоқ.
Кино деген ол енді үлкен бір өнер ғой. Оған қанша оқу керек, білу керек. Егер сен бірден, мәселен, дәрігер алайық. Дәрігер қанша жыл оқиды? 5 жыл оқиды, 6 жыл оқиды. Сонан кейін жаңа практикасын өткізеді. Сонан кейін больницаға түсіп, оны бірден жаңа хирургия операция қоймайды ғой, дайындалайды. 5 жыл ма, 6 жыл ма мастерлердің қасында жүреді, қарайды. Содан өткеннен кейін әбден сіңіріп алғаннан кейін мына бірінші операцияны жасайтын шығар, жеңілден, оңайынан бастайды. Ал мұғалімдерді алайық. Кез келген кәсіп болсын, дайындалып барып, сонан кейін жаңа бір іске қосады. Ал кино дегенде ол кез келген адам магазинге барып камераны сатып алады да өзінің киносын түсіре береді. Сонан кейін ол кино деп жаңа бүкіл адамзатқа таратады. Бұл енді қате емес пе? Хирургтың қатесі ар жағында немен айналады? Не адам мүгедек болып қалады, немесе қайтыс болады, солай емес пе? Ал мына кино түсіргіштердің біз қателерін бірден сезе алмаймыз. Ол кейін болады. Олар қазіргі көрерменнің надандығын пайдалана отырып, қараңғылығын пайдаланып, ақылық қалталарын ақтарып отыр. Олардың мақсаттары жалғыздығына мақсат. Кино жасайтынның адамның өнер адамның ар жағында не жатыр, қандай ойлар? Бір өзінің мұңы болады. Бірдеңе аштым, бірдеңемен бөліскім келеді. Сонымен шығады ғой. Ол көрермен қай көзбен қарайды? Көрермен менің досым, менің серіктесім. Ол тек қана ол қалта емес, қапшық емес. Ал ішінен жаңа ашан суырылатын. Ол жалғызғана мақсат болса, оны қолдауға бола ма екен? Бұл үлкен қателік. Қазіргі көрермен надан көбінесе. Қазіргі киноға баратындардың кімдер барады? Жастар барады. 12 мен 18-дің арасындағы көбінесе солар барады да, кастына солар істейді. Бұлар бұрынғылардың киносын көрген жоқ. Шәкендердің киносын, Абдулла Қарсақбаевтардың киносын көрген жоқ. Білмейді. Олар кітап оқымаған. Мұқағали Әуезов жаңағы, Оралхан Бөкеевтерді білмейді олар. Олар біз қандай ертекті қарап өсті олар. Олар ертөстікті естімеген, олар Гарри Поттерді оқыған. Білесіздер ме? Сондықтан бұның бәрін қосқанда жалпы қарасаң, бұл адасып кеткен generation, не, поколение. Олар нағыз мәдениеттің жетістіктерін білмей өскен жастар. Сондықтан олар алданып отыр. Амнала соны пайдаланып, соларға басқа көзбен қарады. Олар өздерінің көрермендерін сыйламайды. Мал деп ойлайды. Мен сізге бір мысал келтірейін. 1976 жылы ол кезде Фредерико Феллини тірі, Америкадан бір достары келеді. Римге ол достарын машинаға отырғызып қыдыртады. Рим енді әдемі қала ғой, ой мынау Колизей, мынау не деп көрсетіп жатады. Сонда Американың достары бәрі өте былай мүйізі қарағайдай үлкен-үлкен ірі режиссерлар, әртістер Феллиниге қарап оны мазақтайды. Ей, сен бақандай жаңа Феллинисің ғой. А кинотеатрлардың афишаларына қарасақ, тек қана бәрі Американың кинолары. Сенің кинон қайда деп сұрайды. Сонда Феллини оларға қарап айтады: сендер ғой менің көрерменімді өлтіргендер деп. Соған айналды бәрі. Мен Америкада жүргенде бір отырыста қонаққа шақырған бір үлкен режиссер. Отырмыз. Адам көп. Сонан кейін менің досым келеді, ана жерде бір үлкен кісімен танысқысы келеді. Ол кім десем, кезінде Санта Барбараны продюсері дейді. Соның біреуі. Енді қызық қой, бардым, келсем, не калескада отырған бір уже жас кеп қалған, 90-нан асқан бір қалдырып қалған бір шал отыр. Айтады да маған, сіздің киноларыңызды сүйсіне қараймын, маған комплименттерді айтып отыр ғой. Сіз осындайсыз, әдемісіз деп жаңа айтып отыр. Сонда мен оған айттым: сіз неге мені мақтап отырсыз? Сіз ғой мені көрерменімді өлтірген деп. Ол айтады да, чисто американский, ничего лишнего, чистый бизнес деп. Сол егер бәрі тек қана пайданы ойлап, тек қана ақшаны
ойлап жүрсе, сол ақша болып қала береді. Заказ бойынша ешқашан шедевр шықпайды. Біріншіден, бұл кино емес. Бұл плакат. Бұл жаңағы бір датаға арналған, бір мерекеге арналған открытка. Кино дегеніміз ол басқа, киноның табиғаты басқа. Кино ол алдар көсі, тақиял періште, мәншік, қандай кинолар. Менің атым Қожа, осы кино деп айтуға болады. А мынау кино емес. Кешегі Елбас жөнінде түсірілген жаңа сериалдар, ол да кино емес. Оның бәрі саясат. Бұны ажырату керек. Кешегі мына Абылай хан туралы жаңа киносы, Қазақ хандығы, Алтын тақ деген кино шығады. Бұл кино емес. Бұл саясат. Оны ажырату керек. Театр деп те айтуға болады, цирк деп те айтуға болады. Оны ол жерде ешқандай тарихи шындықты іздеудің қажеті жоқ. Жасанды нәрсе. Менің қателігім. Шындық керек. Ақиқат керек. Көпшілік қателеседі. Шындықты іздейтіндер жалғыздар. Кезінде қорқытпала сияқты шындықты деп жүрді ғой, жалғыз өзі деп жүрді. Шындықтың жолы қиын. Сондықтан мен мәселен ке көпшілікпен бірге адасқым келмейді, өз жолымды деп жүрмін. Сондықтан өзімнің қателерім көп. Көпшілікпен жаңа қосылып әләуләға берілсем, онда мен ешкім байқамайтын еді. Тіпті шүретін едім. Ал енді бұрыннан бері халық жауына айналдым, әлден үйреніп алдым ондай рөлге. Тағы бір қателігім кезінде, егер мені біреу сынап жатса, сынап жаңа көптеген мақалалар шықты ғой, соған мен мән беретінмін кезінде, көңіліме келеді, ойлайтынмын. Кейіннен бұл үлкен қателік екен. Бұл үлкен бір ойын ғой, былай қарасаң, біреу айта салды кете береді. Айтып атқан адам кім өзі? Тек қана ауаны ары бері жаңа қимылдатады. Ол оның сөздері желмен келеді де желмен кете береді. Жел ғой. Ал кәдімгі тыңдайтын адамдардың саны өте аз. Қазірдің өзінде 2-3 адам ғана қалды. Солардың пікіріне мен құлақ түрем, қалғандарының айтып жатқандарын жай ғана тыңдаймын да кете беремін. Бәрін естимін де, бәрін тыңдаймын. Бірақ қорытындысын да өзім шығарып отырамын. Әйтпесе әркімнің көңілінен шығу үшін жаңа өзіңден жасап жатқан өнеріңде немесе жазып жатқан мақалаңда, кітаптарыңда әдейі біреудің айтқанына електеп жаңа соны қарап отыр, соған жағымды болып жазамын деп ойласаң, онда қателесесің. Өз жолың болуың керек. Соған жақында ғана көзім жетті. Өмір бойы қателесіп келе жатыр екен.